Қазақстан ТМД елдер арасындағы ең тұрақты және табысты мемлекет. Ресей тұрғындарының тең жартысы осындай пікірде. Бұл жөнінде бүкіл ресейлік қоғамдық пікірді қорытқан зерттеу орталығы мәлімдейді. Нәтижесіне сүйенсек, ресейліктердің 55% Қазақстанды өз еліне ең сенімді серікте санайды екен. Ал ТМД елдері басшыларының арасында Нұрсұлтан Назарбаев сауалнамаға қатысушылардың 54%-ның дауысын иеленді. Беларусь президенті Александр Лукашенко екінші сатыда тұр, ал басқалары 2-11% аралығында қолдау тапқан. Айта кету керек, ресейдегі елбасының рейтингі ағымдағы жылы 9%-ға, ал соңғы 6 жылда 22%-ға өсіп отыр. Саясаттанушылар мұны Қазақстанның ТМД түгілі әлемдік аренада сәтті жүзеге асырып жатқан жобалармен байланыстырады. 51% россиян по итогам нашего зерттеуге қатысқандардың 51% Қазақстанды ТМД елдері арасындағы ең тұрақты және табысты мемлекет қатарына қосты. Бұған қоса Қазақстан мен Беларусь елдерін көпшілігі Ресейдің ең жақын серіктесі деп санайды. Сонымен қатар олардың президенттеріне де қолдау білдіргендер өте көп болды. Анализ, опять же, Қазақстан мен Беларусь жайында жағымды пікірдің қалыптасуына осы елдердің соңғы жылдары жеткен жетістіктері себеп. Оның ішінде әлеуметтік және экономикалық жағдай, ашылған мектептер, жоғарғы оқу орындары, бұған қоса жұмыс өнімділігі бар.